Шымкентте Абай ауданының әкімдігі ардагерлерге арнап дастархан жайып елге еңбегі сіңген азаматтарға құрмет білдірді. Яғни жеңіс мерекесін ауқымды түрде атап өтіп, майдангерлердің есімін ұлықтады. Мерекелік жиынды алдағы сюжеттен көрейік. Абай ауданының әкімі Бұхарбай Парманов бастаған ұжым Шымкенттегі еңбегі ерек ардагерлерге құрмет көрсетіп, оларға арнап мерекелік жиын ұйымдастырды. Салтанатты сарайда ауданның ауған соғыс ардагерлеріне, тыл ардагерлеріне және елге еңбегі сіңген зиялы қауым өкілдеріне құрметтерін көрсетті. Жеңіс мерекесі қарсаңында Абай ауданында Ұлы Отан соғыс ардагерлері қалмағанымен олардың ұрпақтарын қадірлі қонақ етіп, олардың есімдерін ұлықтады. Бүгін енді Абай ауданында Ұлы Отан соғысының ардагерлері қалған жоқ. Керісінше енді тыл еңбек ардагерлері бар, 680-ден аса. Сонымен қатар 300-ге жуық теңестірілген Ұлы Отан соғысы теңестірілген азаматтарымыз бар. Осында енді біздің бабаларымыздың ерліктерін жас ұрпаққа тәрбие ретінде, өнеге ретінде көрсету үшін осында іс-шара ұйымдастырдық. Осы ауданымыздағы тыл еңбек ардагерлерін шақырып отырмыз. Ұлы Отан соғысының ардагерлерінің балдарын шақырып отырмыз, қыздарын шақырып отырмыз. Бүгін енді олар ағаларымыз, үлкен апаларымыз болып жатыр. Сонымен қатар ауған соғысына қатысқан азаматтар шақырдық. Бүгін енді бір 200-ге жуық адамдар шақырып, осы жерде 9 мамырға арналған іс-шара ұйымдастырдық. Енді оның басты мақсаты жаңа айтып кеттім, енді осы жастарға тәрбиелік мәні бар, үлкен осы бабаларының ерлігін дәріптеу мәселесі жөнінде. Жеңіс мерекесіне әсіресе жеңісті жақындатқан жандардың есімін ұмытпай, олардың ерліктерін ұрпаққа насихатталуына бағыт болатын мерекелік шарада ел ағалары тарихқа сыр шертіп, тағылымы зор тақырыптарды сөз етті. Ешкімде ешқашанда ұмытылмайды. Осы сөздің дәйегі кешегі ел үшін жандарын пида еткен майдангер ер жүрек азаматтарға арналады. Бұл тұста келген қонақтар іс-шараның өтуіне арқау болған әкімдікке алғыстарын білдірді. Мереке құтты болсын. Айтқан ғой. Ауылың қасында төбе болса, ертеп қойған аттан тең, ауылында қария болса, жазып қойған қаттан тең деген. Сондай абыройды жүрген кісілер мынаның бәрі. Абыройым бәрі. Осының бәрін өкімет мына Шымкенттің азаматтары, бастық азаматтары осының бәрін ардақтап шақырып, осында беріп алды. Бұны әр жыл береді осы. Рахмет демекпін басшыларымызға. Мына үлкен ардагерлеріміз аман болсын, сау болсын, саламат болсын. Мерекелік жиында қалаға сыйлы құрметті азаматтар да өзара шер тарқатып көреген әңгімелермен жиынды берекелі етті. Бұл тұста Абай ауданының әкімдігі елім дейтін азаматтардың басы қосылса, мекенімізді түлететін тың тақырыптар сөз болып, жаңа жоспарларға жол ашылады дейді. Алдағы уақытта тағылымы зор шараларды жалғастыра бермекпіз деп отыр. Шапағат Олиханқызы, Ағабек Қазанбай, Жансерік Сұлтанбек, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.